Мен ұстазым математик кісі болған, және маған ұнағаны мектепте оқыған кезде маған айтатын, математикін жақсы білсең, қалған саланың барлығын үйреніп аласың деп айтатын. Мен өмірде сол мәселе өзі дәлелденді, өзіме қатысты. Себебі математика жақсы білген адам кез келген мамандықта келеді. Ал кез келген мамандықта ерген адам математиканы игермейді деген. Сол себептен адам бір салада өзі бір талантты болады, жақсы біледі. Сол сала арқылы кез келген басқа салаларға баулуға болады. Екінші тағы бір еске түсетін нәрсе, мынау 82 жылы мектеп бітірдік. Сол кезде бізде белгілі ұстаз, біздің мектеп директоры Марзахарш Подольский мектеп бітірген кезімізде бізге мынандай бір сөз айтты. Мен сіздерді мектеп бітірулермен құттықтаймын, және сіздерге өмірде көптеген қиыншылықтар тілейміз деген. Сосын біз өзіміз ойландық, бұл қалай енді? Көбінесе мектептің ұстаздары немесе үлкен кісілер құтты болсын, бәрі сәтті болсын, ойдағыдай болсын десе, жаңа мектеп директоры көп қиыншылықтар тілеймін сіздерге деді. Сосын біз үндемей қалдық, сөйтсек сол қиыншылықтардан өтіп мықты азамат болыңдар. Себебі қиыншылық болса сен үйренесің деп айтты. Мен енді былай қарасаң, ол кісі өте дана кісі болған, мен қазір байқаймын. Мен 82 жыл болатын болса, одан кейін 86 жыл болды, одан кейін біз талай қиын кезеңдер болды. 91 жылы егемендік алдық, экономикамыз қанша қиыншылыққа ұшырады. Мен қазір қарасаң, біздің осы қазіргі кезеңіміз, сол бүкіл еліміз талай қиыншылықтардан өтіп мына үлкен жетістікке жетіп жатыр. Сол себептен мен айтар едім, мынау көбісі қазір 1 қыркүйекте 1 оқу күнін бастап жатыр. Өмірінде үлкен мақсаттар бар, бірақ қиыншылықтан қорықпаңдар, өзгерістерден қорықпаңдар. Үлкен жетістіктерге жету үшін адам пісу керек. Пісу үшін әрине ол жаңағы кедергілерден қорықпай тек алға ұмтылу керек.